Келе ғой, Абайжан, мен саған қымыз құйып берейін, қымыздан алып отыр. Рахмет, әже. Іше ғой, құлыным. Ал енді мен саған ертегі оқып берейін. Ерте, ерте, ертеде, ешкі жүні бөртеде. Құнанбаев. Қыз. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып, алты қанат ақорда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар. 1845 жылы Семей өңірінің қазіргі Абай ауданындағы Шыңғыстау бөктерінде дүниеге келген. Абайдың шын аты Ибраһим. Әжесі еркелетіп Абай деп атап кеткен. Абайдың ата тегі, тәрбиеленіп шыққан ортасы Тобықтының шынжыр балақ, шұбар төс, ауқатты отбасы болған. Әкесі Құнанбай аға сұлтан, болыс болса, аталары Өскенбай, Ырғызбай, атақты әйгілі билер болған. Болашақ ақын жас кезінен өлең, әңгімелерін барлық ынтасымен Абай Құнанбайұлы. Жаз. Жазды күні шілде болғанда, көкорай салғындай шешек ұзарып өсіп толғанда, күркіреп жатқан өзенге көсі балы қонғанда, сырқырап жатқан жылқының ат айғырлар биірек бері шығып ыңқылдап, суда тұрып шыбындап, құйрығымен сыпылдап, арасында құлынтай айнала шауып бытылдап. Қысы суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жыл қойнына бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдің түсі кетіп, жапырағынан айрылған ағаш құрай. Абай Құнанбайұлы. Қыс. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік аяз бен қар, кәрі құлан қыс келіп әлек салды. Қысқадай бөркің келген оқыс сыр айтып, аяз бенен қызарып азаланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазаңды алды. Борандай бұрқ-сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Абай Құнанбайұлы. Жазғы түрі. Жазғы түрі қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар ердің жүзі. Жан жануар адамзат анталаса, аттанады ер жігер күннің көзі. Түйе боздап, қой қоздап қорада шу, көбелек пен құспенен сайда ду-ду. Гүл мен ағаш майысып қарағанда, сыбдыр қағып борандап ағады су. Көл жағалай мамырлап қу менен қаз, жұмыртқа іздеп жүгіріп балалар мәз. Ұшқыратпен жылатып тастағанда, жарық жыр етіп ілінер көк дауылпаз.